сәтінсап, биыл мына тәуелсіздік толғауы деген байқау өзі төртінші рет өткізіліп жатыр. Осыны енді осы тәуелсіздік күніне арнайы, осы мерекеге арнайы жазылған әніміз бағы жанып бүгін мына төртінші рет өткізіліп жатқан тәуелсіздік толғауы атты байқауда лауреаттар қатарына енген екен. Сол марапаттау рәсіміне келіп тұрған жағдайымыз бар. Құда қаласа, енді мына біздер үшін, мына сазгер, ақын үшін мына өзінің еңбегіміздің еленіп, осындай ескеріліп жатқаны, оның үстіне мына астананың төрінде қазір бүгінгі марапатқа ие болып жатқанымыз, ол жалпы мен үшін өте үлкен қуаныш. Ол ойлаймын, мен тек қана біз үшін емес, авторлар бұл мына өнер сүйер қауым үшін. Себебі бұл ән әлі жас, жаңадан шыққан ән, бұның келешегі, болашағы алда. Біздің алға қойған мақсатымыз осы тәуелсіздіктің ән ұранына айналатын ән болу керек деген ойымыз да бар еді. Мүмкін періштелер әумин деген болар. Алла қаласа, мен ойлаймын, бұл әннің әлі асар тауы, алар шығар биігі, алар қамалы алда. Не дейміз, мына бүгінгі келіп жатқан тәуелсіздік мерекесі, төл мерекеміз құтты болсын, лайым елімізде тыныштық болсын, Қазақстан бай қуатты болсын. Сөзінің мәтінін жазған Саттар Қуашбаев. Қош келдіңіз. Екінші орын жүлдегері Айжігіт Асанов. Мерекеде ең үздік балалар әні номинациясы бойынша екінші орын жүлдегері.